Қазақтың жері қазаққа ғана керек қой. Табиғатты аялап, міне осында өз көлігімізбен жүріп қыдырып жүрсек те, бірақ жүрген жерде мусор теріп жүрген өзім. Міне қараңыздар, қаншама мусор. Машинам артық толып қалды. Бағана жолдың бойындағы ғана мусор, міне жарты машина болды. Құдай сақтасын, міне. Ішінде шишасы бар, баклажкасы бар. Адамдар ішеді. Арттарынан кейін өздері жумайды. Мынау пластик деген бәле 100 жылдап табиғатты ластайды екен. Табиғатты біз аяламасақ, кім аялайды? Қазақтың жері қазаққа ғана керек қой. Мынау Қарасай жайлау демалыс орнына келе жатқан жерде бір ары кетсе бір 5 километр жолдың бойындағы мусор, міне бір арба, тола бір арба болды ғой. Мен енді ойлаймын, егер де біз анау Қақпақ ауылынан бері қарай теретін болсақ, бір арба емес, бір КамАЗ шығатын шығар. Осыны ластап кеткен қытайлар емес, басқа елдер емес қой, өзіміздің халық қой.